Рефердің рұқсатын күтеміз. 54 келі салмақ дәрежесіндегі алғашқы жартылай финалдық жекпе-жек. Бүгін жалпы 11 қазақстандық боксшы өнер көрсетеді. Әрбір салмақтарда дерлік қазақстандық боксшылар бар. Бүгін өнер көрсететін қателесем 2 салмақ дәрежесіне ғана біздің боксшылар жартылай финалға жете алмаған. Барлық төреші орнында. Енді жекпе-жекке, жекпе-жекті бастауға болады. Алғашқы раунд. Солақай үнді боксшысы. Бұған дейін үнді боксшылар алғашқы секундтардан бастап қарсыласына қарай ұмтылған еді. Бұл жолы Димпл өте сақ. Жекпе-жектің басында қарсыласын қашықты тастауға тырысуда, ал Сыдықай Аяжан қандай жолды қабылдады? Орта қашықтыққа кіріп келіп міне қазір. Бірнеше соққыны тигізе алды. Тамаша, тағы да бір денеге жасалынған соққы. Керемет, міне қарымта шабуыл қазір. Қазақстандық боксшының орындауында. Сәл жылдам көрінеді Аяжан, қарсыласына қарағанда өте ширақ қимылдайды екен. Міне тағы да бірнеше ауыр соққы. Өте жақсы. Раундта әрине қазақстандық боксшы қазір өз еншісіне жазып кетеді. Өте белсенді және тиіп жатқан соққыларда. Міне сол қолмен оң қол кешіңіздер бұл жерде. Тағы бір қайталып келді. Соңғы соққыны көрдіңіздер ме қазір? Осындай соққылардан кейін тіпті есеп ашылуы да мүмкін, бірақ өзі тұрып қалды бұл жерде. Рингте арқасымен тіреліп, бұл түкке керегі жоқ әрине. Оңға солға жүріп отыру керек. Бір орында тұрып қалса физикалық дайындық жақсы, бойы ұзын, Димпл бірден қысым көрсете кетеді. Өзін ұстатпау керек әрине. Қазір Сыдық Аяжан раунд аяқталды. Иә, төрешілердің шешімі бір ауыздан. Бір төреші 10-8 деген есеп қойған екен. Жалпы төрешілерде бұл жерде толықтай қазақстандық боксшының үздік болғанын мойындап отыр. Ал енді Димпл екінші раундқа қандай жоспармен шығады? Қазір жаттықтырушылар да айтып кетті ғой, қандай есеп қойылғанын, нәтиже қандай болғанын бұл раундтың қорытындысы бойынша. Екінші раунд. Міне тағы да сәт шабуыл. Керем. Өте жақсы. Дәл тиген екі соққы қазір Аяжанның орындауында. Бірақ өзде міне шабуылдарын алыстан жасаған кезде қарсы соққы орнып жатыр. Тамаша. Өзіне қарай шығарып алу керек қой, барлығы дұрыс. Қайта-қайта міне оң қолмен соққыны қайталап отыр. Құлаштай ұра бастады қазір бұл раундта. Енді бір рет тиген көргеннен кейін, нәтиже бергеннен кейін бұл соққыны қайталай беруге тырысады әрине. Бірақ үнді боксшы міне қазір дәл осы елдің боксшыларына тән стилі жұдырықтаса бастады. Бұған дейін де біз үндістандық боксшыларды атап кеткен болатынбыз. Ерекшеліктері осындай: жақын қашықтық, орта қашықтық, толассыз шабуыл, осы қысым көрсетіп
жұдырықтасатын боксшылар. Бірақ Аяжанға қарсы Димпылдың тактикасы сәл өзгеріске ұшырап отырған байқап отырсыздар. Міне енді түсініп отырсыздар ғой неге екенін. Сыдық Аяжанға жақындай кетсең оңдыртпай. Тамаша, тағы да кәдімгідей тосып алды бұл жерде қарсыласын. Өзіне қарай келе жатқан кезде өзі бір қызығы, Сыдық жасырмайды да бұл жерде оң қолмен соққы жасайтын. Міне тағы да соққы алмасу жоқ, бұндай шабуылдардан аулақ болу керек әрине. Боксшы ең алдымен өз соққысын тигізіп қарсыласының соққысынан қорған құтылып шығу керек. Соңғы секундтар, бұл раундта да бір ауыздан болмасын, бірақ төрешілердің басым бөлігі Аяжанға беретін шығар. Тамаша, тағы да оң қолмен қайта қайта осы соққының астына ұрынып, осы соққының астына барып қалып жатыр. Екінші раунд аяқталды. Иә, бір ауыздан. Француз төрешісі қатарынан екінші раундта да 10-8 деген баға қойып отыр. Демек бізде екі раундтың қорытындысы 4 төреші 16-20, 18-20 кешіңіздер. 4 төреші Сыдық Аяжанға беріп отыр бұнда есеппен, ал бір төреші 16-20 деген есеппен беріп отыр. Соңғы раунд. Міне тағы да оң қолдың астына өз келді. Димпл, ал Аяжанның мақсаты тек қана қарсы. Иә, дым өзгерген жоқ бұл жерде. Тактикасы. Қазақстандық боксшының, ой, тамаша қазір. Нокдаунда жасауға болады мынандай түрімен. Аяқта тұра алмай қалды, әзер тұрып қалды ғой. Димпл рефери бірақ мән берген жоқ. Міне қатарынан үшінші рет дәл тигізіп отыр. Білдіртіп қой енді Аяжан өзінің ойын, жалпы қандай шабуыл жасағысы келіп отырған. Бірақ соған қарамастан Димпл қорған алмай жүр. Тамаша, міне оң қолының қайта қайта басқа дәл тиіп жатқанын көріп отырмыз. Және енді алғашқы раундта бір алуан түрлі шабуылдар ұйымдастырып көріп еді. Екінші, үшінші раундта тек қана бір комбинация. Аяжанның орындауында нәтиже беріп жатса, оны өзгертудің не қажеті бар? Иә, бір жағынан қайта қайта міне екі соққы, сол алдын қолмен жай жеңіл соққыны салып жіберіп бірден оң қолды жібереді. Тіпті бұл тікінен жасалынған соққы деуге келмейді. Бұны бұлай бір құлаштай ұрған соққы ғой. Міне қайта қайта Димпл да бұны біліп алған. Кейде қорғанып үлгеріп жатыр, кейде соққы көздеген жерге дәл тиіп жатқанда көріп отырсыздар. Соңғы секундтар жеңіске Сыдық Аяжан жеткенін барлығымызды түсініп отырмыз. Үшінші раундта да Димпл басым бола алмады. Жаңа ештеңе көрсеткен жоқ бізде. Бізге бұл раундта үнді боксшысы, ал Сыдық Аяжан сол екінші, үшінші раундта бір қарқынмен бір тактиканы ұстанып шыға алды. Көреміз қазір төрешілердің шешімі қандай болды екен. Ladies and gentlemen, winner is bow, unanimous decision. And the blue corner, representing Kazakhstan. Yes, Сыдық Аяжан.
Демек финалда ақтысында өнер көрсететін болады. Ал оның қарсыласы Димпл Азия чемпионатының қола медаль иегері. Келесі жекпе-жекте Сыдық Аяжанның финалда қарсыласы белгілі болады.